Армысыздар, құрметті достар. Менің атым Шелекбай Сырым және бүгін біз түркі дүниетанымы атты хабарымызды бастайық деп отырмыз. Түркі дүниетанымы дәстүрлі қазақ ұлттық мәдени ұстындарының бастауы әлемнің болмысын адамның мақсаты мен өмірінің мәнін, оның құндылықтық әлемін тануға бағытталған бір тұтас әмбебап көзқарас. Барлық халықтардың ұлттық мәдени тұтастығы мен табиғи ерекшелігіне сай әлемнің жаратылуы космогония, ғарыштың құрылысы космология, кеңістік отан, жер, су, пен уақыт, мәңгілік пен бақилық, адам және оның әлемдегі орны, жақсылық пен жамандық, өмір мен өлім, тағы басқа дүниетанымдық көзқарастарын бейнелейтін ұғымдар мен түсініктер бар. Түркілердің дүниетанымдық құндылықтың жүйесін зерттеп, негізгі ұстындар мен категорияларды философиялық, мифологиялық тұрғыдан қарастыру қазақ дәстүрлі мәдениетінің түп бастауын, дүниетанымдық ерекшеліктерін айқындаудың көрсеткіші болып табылады. Түркі дүниетанымы тәңірлік ақиқатқа ұласудың кеңістігі адамның кіндік қаны тамған туған жері ата қонысы. Өйткені дәстүрлі қоғам адамның туған жері алғаш тәңірлік жаратудың жүзеге асырылған уақыты мен кеңістігін қайталанған жері әрі тәңір тарапынан берілген құт. Тәңір құтының шоғырланған жері жер ұйық. Ежелгі түркі апсаналарында жер ұйық орталық кіндік мағынасындағы символдармен берілген. Тәңірмен байланысты өзін осы туған жердің торқалы топырағы арқылы жүзеге асатын болған. Демек, желмаямен шартарапты кезген қорқыт пен асан қайғының елі үшін жер ұйық іздеу утопия емес, дәстүрлі түркілі дүниетанымның діндік ойлау әдемінің ақиқаты. Жер ұйық әлі күнге дейін тарихи функциясын жоғалтпаған дәстүрлі түркі дүниетанымы космологиясының негізгі ұстыны, әрі тәңірге барар орталық жолдың рәмізі. Қазақтың қасиетті қара шаңырағы киіз үйде әлемнің кіндігіне тігіледі. Киіз үйді өзге құрылыстан ерекшеліктейтін басты құрылымдық ерекшелігі оның негізгі сүйегін шаңырақтың ұстап тұруы, шаңырақтан бастап тігілу де киіз үйдің құрылысы алғашқы тәңірлік жаратылыс ақиқаттың сыры мен дәстүрлі түркілік дүниетанымы негізгі ұстындарының мәнін өзімен бірге сақтап келеді деген сөз. Дәстүрлі түркілік дүниетанымдағы адам тәңірлі бастаманы жалғастырушы қаған арқылы немесе аталар тарапынан салынған сара дәстүрі, әдет ғұрыптарды саналы түрде жаңғыртып отыру арқылы ақиқатқа ұласады. Дәстүрлі түркі дүниетанымы көбінесе империялық және эпистемологиялық тұрғыдан болмысты танудың үштік әлем, үштік ойлау түсініктері тұрғысынан көрініс береді. Үштік әлем ұғымы Орхон Енисей жазуларында жоғарыда зеңгір көк пен төменде яғуз қара жер, осы екеуінің арасында адам баласы жаратылғанда түрінде кездеседі. Тәңір, адам, әлем
üçtük karıştık komponentlerinin ortak üstünlüğünde adam men alemnin özara ündestiginin sebebi arı şarttı. Türkün dünya tanımda yer, su, otan, kutlu, kiyeli, tuhan şirtin ar puşpağına yer ana deyip nan bergen alem adamın madeni tırşılığının kenistigi. Bu kenistik ar deyil metafizikalık vaqıt ve ciklilik şanarın şaratuğu üstündegi şandı bulmuş. Adamla şandı bulmuş retinde özün ünlü alemmen ündestikçe şani tutastıkka karastıradı. Өткені әлем адам үшін ұстас, танымның көзі, таңырдың айнасы, мәдени құндылықтардың тұғыры. Дастырлы түркінің дүние танымдағы ең басты мәселе адам мәселесі болып табылады. Көшпені мәдениет бұрын төмендеттіліп келген болса, бүгінде өзінің адамзат тарихындағы орны мен белсенділігін мойындатып отырған адамзаттық өркениеттің болашағы үшін үміт көзі болып отыр. Өйткені ар, намыс, имандылық, адамгершілік, рухани еркіндік, өлім, өмір, ақиқат, құт, тағдыр, махаббат, ерік жігер сияқты универсалдық категориялар мен тұрақты ұстындарды мазмұндық тұрғыдан жаңғыртуда дәстүрлі түркілік дүние танымының маңызы мен өзелікті зор. Дәстүрлі түркілік қоғам адамы сол қоғамдың біріктіріп тұрған құндылықтар жүйесінің тұғыры төл мәдениетке ие. Түркі дүние танымы қазақ халқының төл мәдениетінің исламнан бұрынғы ең маңызды кезеңі ретінде зерттеуді тануды қажет ететін өзекті мәселесі. Осымен хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.